1906 жылы түрк халықтардың ішінде осы Орта Азиядағы ең саны көп қазақ болған. 1906 жылы. Ахмет Байтұрсынов айтқан ғой. Альхамдулилля 6 миллион қазақпыз деген. 1906 жылы. Сонда өзбектер 300 мың ғана болған. Мен сізге айтайын. Сонда қарасаңыздар, 1947 жыл сол 6 миллион қазақтан 1943 жылы 1 миллион 470 мың адам ғана қалған екен ғой. Кешегі аштық жылдары, геноцид, этнотид жылдары қазақ қырылып кетті 2-3 миллиондай. Сондан қазіргі кездегі мен айтайын деп отқаным, ең үлкен проблема қандай? Мына Дана ханым 9 бала тапты ғой. Біз оны еңбек деп есептеп отқан жоқпыз. Шын мәнінде майлығы жатады ғой. 10 ай 9 ай 10 күн көтерген еңбегінде ете өлген дейді. Түнде жыласаң шошып оянған, мұздай бесік таянған Алла пайғамбардан соң дейді, анаңнан ардақты адам бар ма екен дейді. Сонда біздің қазіргі кездегі мемлекетімізде билікте ең үлкен қателік қандай? Мынау аналардың бала тапқан еңбек деп есептемей отыр.